Цифрлы технологиялар тақырыбына біз әлі де тоқталамыз, хабарымызды жалғастырайық. Ақмола облысының Жақсы ауданында жақында дәнді дақылдарды терең өңдейтін ірі фабрика іске қосылады. Нысан жарманың түр-түрі мен сұлық аузы секілді өнімдердің жылына 12 мың тоннасын өндіреді. Жобаны іске асыруға жекенің 2 миллиард 600 миллион теңге қаржысы жұмсалған. 20 жасар Әлімжан Ахметов жергілікті агротехникалық колледжді тәмамдаған соң бірден әскерге кетеді. Ал азаматтық борышын аман-есен өтеп келген ол жақында осы фабрикаға жұмыс орналасты. Қазір жауапты қызметте. Жалпы мұнда 40 адам еңбекпен қамтылған. Зарплата стабильная. Кәсіпорын әлі іске қосылмағанына қарамастан тұрақты жалақы алып отырмыз. Сондықтан фабриканың болашағына сенім мол. Енді үйленуді деп ойлап жүрмін. Ал фабрика шетелдік технологиялармен жабдықталуда. Қазір мұнда Германия мен Чехиядан келген мамандар қондырғыларды орнатып тексеріп жатыр. Бәрі жақсы болса, ақпан айының соңына дейін өндіріс іске қосылмақ. Ал шикізаттан проблема жоқ дейді фабрика басшылығы. Себебі серіктестіктің өзінің егістік алқаптары бар. Линейка, конечно, будет расширяться. Өнімдер қатарында біртіндеп көбейтетін боламыз. Ал дайын өнім Орта Азия елдеріне, Ресейге және келешекте алыс шетелдерге де шығаруды жоспарлап отырмыз. Экспорт шамамен 35% болады. Қазірдің өзінде жан-жаққа жарнама беріп жатырмыз. Фабрика жанынан тәулігіне 500 тонна бидайды өңдейтін диірмен кешенінде салынып жатыр. Осылайша аудан өздерінде өндірілетін ауыл шаруашылық өнімдерінің 90%-ға жуығын шикізат күйінде емес, өңдеп дайын өнім түрінде сатпақ. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.